Арыс қаласының халқы мәулет мейрамын атап өтті. Салтанатты кеште исі мұсылман Алланы ұлықтап, пайғамбарымыз Мұхаммед сәлләху әлейхи уәссәламға салауат айтты. Діни шараға қатысқан Арыс қаласының әкімі барша жамағатты қасиетті мейраммен құттықтап, елге амандық, діни тұрақтылық тіледі. Ал Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының оңтүстік Қазақстан облысы бойынша өкіл имамы Ахметжан Қажы Керімбек Алла тағалаға әз пайғамбарымыз Мұхаммедке деген шексіз махаббаттың құдіретін баяндап, Құран хадистерінен үзінді оқыды. Дін исламды дінге кеткендер қасиетті мейрамда мал сойып, ет таратты. Бір топ оқушыға діни кітаптар сыйға тартылды. Сондай ақ адамзатты имандылыққа шақыратын театрландырылған қойылым көрсетіліп, дәстүрлі шараға жиналғандар ұйымдастырушылыққа ризашылықтарын білдірді. Бұл мәуліт шарасында пайғамбарымызды еске алу, пайғамбарымызға деген көп салауаттар айту, пайғамбарымыздың өмір тарихынан іздену, жалпы түйіндеп келгенде пайғамбарымыз Расулулла саламға деген ел өзінің сағынышын білдіреді. Пайғамбарымызға деген өзінің махаббатын, өзінің сүйіспеншілігін білдіреді. Барлық салауаттарын айтып, дұға тілектерін жасап, барынша көздеріне жасалатын деңгейге дейін жетіп, сондай бір пайғамбарымызға сағынышын білдіріп жатады.